Кеңес әлем, бүгін біздің тақырыбымыз жүгіруге дайындыққа арналған экипировка. Жаттығу процесінің ыңғайлы болуы үшін бізге қажетті және ыңғайлы экипировка қажет екенін бәріміз білеміз. Әрине, экипировка құрамына жоғарғы бөлігі, төменгі бөлігі және қосалқы жабдықтар кіреді. Аксессуарлар бұл сағаттар, көзілдіріктер, бас киім және әртүрлі гаджеттер. Экипировка ең бастысы әрине аяқ киім. Аяқ киім жүгірудегі маңызды өлшемдердің бірі, ең бастысы өкшеміз. Әрі қарай өкше және әрине аяқтың ұшы, аяқ киімде ең бастысы өкшенің көтерілген жері. Егер бұлай болмаса, онда бұл тегіс аяқ, яғни плоскостопияға алып келеді. Егер сіз жалпақ табан аяқ киіммен жүгірсеңіз, аяғыңыз ауырып жатқанын сезсеңіз, бұл сізге ыңғайсыз. Бұл дұрыс емес аяқ киім кидіңіз дегеннің маңызды өлшемдерінің бірі. Экипировкаға қатысты барлық гаджеттер бізге көмекші қызмет ететін гаджеттер болып табылады. Көзілдірік сияқты көмекші. Қараңғы көзілдіріктерді таңдамаған жөн, олар біздің көруімізге әсер етеді. Әйнектер, линзалар бұлар да өте маңызды. Әрине, бас киім. Бас киім біздің басымызды тікелей күн сәулесінен қорғайтын тосқауыл болып табылады. Егер біз күннің ыстық уақытында жаттықсақ, онда сіз тікелей күн сәулесінен аулақ болуыңыз керек. Мұның бәрі күннің соққысына әкеледі. Сағатты жеке салғышта сақтау керек. Сызылып кетпеу үшін, мен айтқанымдай, көзілдірік үшін ең бастысы линза. Сізге киюге ыңғайлы болу керек, яғни көзілдірік киген кезде, сіз пердемен көзіңізді жауып тастағандай сезімде болмауыңыз керек. Яғни сізге көруге ыңғайлы болу керек. Болашақта сізде бұл мәселе туындамауы үшін, жүгіруші, спортшы үшін әрине сағат сияқты аксессуар қажет, сағат бізге калорияны көрсетеді. Сенсор ретінде қызмет етеді. Яғни біз қанша уақытта жүгіреміз, қанша жүгіреміз, пульсіміз қандай және қашықтыққа жүгіргенде қандай пульс болатынын бәрін көрсетеді. Бұл біз жасаған жұмыс туралы барлық ақпаратты көрсететін өте керемет гаджет. Бұл гаджетті елеусіз қалдырмай сағат сатып алған дұрыс. Жүгіруші үшін ең маңызды атрибуттар әрине кроссовкалар. Кроссовкалардың ерекшелігі неде? Аяқ киімді сатып алу кезінде назар аудару керек. Біріншіден, өкшеге, яғни өкшеге көтеру жеткілікті үлкен болу керек. Аяқтың ашылу бөлігінде, яғни егер мен оны ашып ішіне қарасам, онда сіз осы бөлімді осы жерден көресіз. Бұл өте маңызды, яғни оны елеу керек. Әдетте, егер сіз жалпақ аяқ киіммен жүрсеңіз, аяқта ыңғайсыздық сезінесіз. Бұл алғашқы белгі. Бұл жерде аяқтың жұмсақ жалдауын жасау үшін аяқтың ұшы да көтеріңкі болуы керек. Жарыстарда, ашық чемпионаттарда және басқаларында бақ сынаған спортшыларға арналған кәсіби аяқ киім бар. Бұл аяқ киім шиповки деп аталады. Олардың артықшылығы әрине кроссовкаларға қарағанда жеңілірек болуында. Міне шип сөзінен біз мұнда ысқырықты байқаймыз. Олар әдетте болаттан жасалған және тозбайды. Бұрандалы шиптар бар, зауытта жасалғандары болады. Әрине, мұндай аяқ киімде ол әлде қайта ыңғайлы, біз қашықтықты жылдамдықпен тез арада жеңіп шығамыз. Бұл спортшы үшін басты және ыңғайлы. Енді үй тапсырмасын орындаңыз, экипировкаңыздың жүгіруге жарамдылығын тексеріңіз, әсіресе аяқ киімге назар аударыңыз. Сіздермен болған Светлана, көріскенше.